Енді рет-ретмен Қазақстанның тағы 5 аймағына су тасқынан қауіп төніп тұр. Төтенше жағдайлар қызметі бұл Алматы, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, оңтүстік Қазақстан және Ақмола облысы екендігін атап отыр. Соңғы есепке сәйкес өткен аптада республика бойынша 1,5 мың үй бүлініп, 5 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Әлі де су астында қалған 154 баспана бар. Сақтық шаралары күшейтіліп жатыр. Астаналықтар Астрахань ауданындағы су басқан ескі Калутон ауылына гуманитарлық көмек жіберді. Еріктілерден жиналған топ 2 миллион теңгеге азық-түлік, киім-кешек пен өзге де тұрмысқа қажетті тауарлар салынған көлікті аттандырған. Калутон елді мекенінде 52 үй зардап шеккен, айта кетсек, бұл Ақмола облысында қиын жағдайда қалған жалғыз ауыл емес. Атбасар, Целиноград, Сандықта аудандарында да қарғын су жайылған. Төтенше жағдайлар қызметінің дерегіне сәйкес, Атбасар қаласында 450-ден астам үй су астында қалып, 1300 адам эвакуацияланған, 350-ден астам мал басы зардап шегіпті.